педагогикалық негіздері курсы бойынша 4-ші зертханалық сабақ ұсынылады. 4-ші зертханалық жұмысының тақырыбы кезекпе-кезек есептеу әдісін тәжірибелік тексеру. Жұмысының мақсаты кезекпе-кезек есептеу әдісін зерттеу болып табылады. Яғни бұл жалпы бұл әдісті есептеу сіздерге осы курс бойынша санама сызба жұмыстарын орындаған кезде қажет болады. Яғни осы зертханалық жұмыс бойынша жалпы мәліметтер. Кезекпе-кезек есептеу әдісінің тұжырымдамасы. Кез келген тармақтағы ток әрбір жеке схеманың электр қозғалушы күші шақыратын токтардың алгебралық қосындысына тең болады. Бұл принцип барлық сызықты электр тізбектеріне сәйкес келеді. Осы әдіспен тізбекті есептегенде мынадай шарттар орындалуы қажет. Бірінші, әрбір электр қозғалушы күшінің әсерінен пайда болатын токтарды ойша қалған схемаларды алып тастап, кезекпе-кезек есептейді. Екінші, тармақтағы тоқтардың жеке-жеке алгебралық қосу арқылы табу. Яғни ол дегеніміз мына бірінші әдісінде. Төртте бірінші суретті мысал ретінде қарастырайық. Негізгі бізге берілген схема ол мына А суретінде көрсетілген. Яғни бұл жерде екі электр қозғалушы күші бар. Яғни бұл әдісті есептеу үшін міне ойша басқа схемалар, басқа электр қозғалушы күштерін алып тастай отырып есептейміз. Бірінші схеманы мына түрге түрлендіреміз. Ештеңе өзгертпейміз, берілген схеманы тек мына E3 электр қозғалушы күшін алып тастаймыз. Яғни схемада бір ғана электр қозғалушы күші бар деп жалпы мәліметтер есептеп аламыз. Яғни I1, I2, I3 әрбір тармақтың тобын есептейміз. Келесі не? Керісінше, E3 электр қозғалушы күші бар, ал E1 жоқ деп есептейміз. Яғни ол кезде I1, I2, I3 мәндері бірінші есептеуге қарағанда өзгеше болады. Себебі әрбір тармақтың жүктемелерінің кедергілері әртүрлі, және E1 және E3 электр қозғалушы күшінің мәнде әртүрлі. Одан кейін осы екі схеманы жеке-жеке есептеп алғаннан кейін бізге жалпы негізі берілген схемадағы тармақтың тоқтарын есептеу үшін мына екі түрлі сұлбаны түрлендіріп есептеген кезде табылған тоқтың мәндерін бір біріне алгебралық қосу арқылы табамыз. Мысалы әр электр қозғалушы күші пайда болатын тоқтарды есептеу үшін схемалар құрып тоқтарды есептеуге өзінің қажетті деңгейлерін құрап аламыз. Яғни мына жерде Б суретте E1 электр қозғалушы күші бар болған кезде бірінші тармақтың тобы I1 бір штрих деп белгілейміз. Яғни ол мына тармақтың тобы. Ол дегеніміз осы электр қозғалушы күшін жалпы кедергіге бөлеміз. Яғни ол мына R2 және R3 екеуі бір біріне параллель жалғанып тұр. Ол екеуінің жалпы кедергісі R1 жүктеменің кедергісіне тізбектен. Яғни екеуін параллель түрде және оны R1 жүктемеге тізбектен есептеп алдық. Одан кейін осы табылған E1 ток арқылы E2 және E3 екінші және үшінші тармақтың тоқтарын есептейміз. Қажетті формула мына жерде көрсетілген. Одан кейін E3 электр қозғалушы күшінің тоғы үшін міне V схема V суреттегі E3 электр қозғалушы күші болғандықтан бірінші біз E3 тоқты тауып аламыз. Яғни үшінші тармақтың тоғын сол арқылы E1 және E2 тоқтарды табамыз. Формулалар мына жерде көрсетілген. Соңында жалпы негізі берілген схеманың тармақтарының тобын есептеу үшін мыналарды қосамыз. Бұл жерде бірінші басуреттегі бірінші тармақтың тобының екеуі бағыттас болғандықтан бір біріне қосылады. E1
бір штрих және и бір ек штрих екеуінің қосындысы, ол маған тең. Екінші и екінші тоқ міне бұл суретте және бұл суретте екеуінің бағыты қарама-қарсы болғандықтан, яғни оны мына негізі берілген схеманың тоғын есептеу үшін сонымен бағыттас мынау оң таңбасымен ал мынау теріс таңбасымен алынады. Мынаның формуласы арасы минус. Үшінші тармақтың тоғы міне б және в суретінің екеуі де бағыттас, яғни ол негізі сызбамен бағыттас болғандықтан екеуінің қосындысы ретінде аламыз. Жалпы бұл әдісті орындау қиын емес. Жалпы теориялық мәліметтер осы. Жұмыстың мазмұны. Electronics Workbench бағдарламасының жұмыс терезесінде схемаларды жинайсыздар. Тоқ пен кернеудің шамаларын өлшейсіздер. Есептеу жолымен тоқ пен кернеудің мәндерін анықтайсыздар. Есептелген және өлшенген шамаларды салыстырып, негізінде салыстыру негізінде қорытынды жасайсыздар. Яғни жұмыс барысы бірінші Electronics Workbench бағдарламасының жұмыс терезесіне Basic пиктограмма қатарынан кілтті таңдап схеманы жасайсыздар. Яғни бұл жерде осыған дейін біз бірінші, екінші, үшінші зертханалық жұмыстарда виртуалды түрде схемаларды құруды үйрендік. Бізге тек осы жұмыста жаңа біз space, яғни кілтті қолданамыз. Оны қалай қолдану керек екенін қазір сіздерге көрсетемін. Міне бізге қажетті схема. Мына схеманы бізге жинауымыз керек. Ол үшін біз үш резисторды және екі электрофты тоқтағы электр қосылушы күшін алдық. Одан кейін үш амперметр, яғни әр тармақтың тоғын есептеуге қажетті өлшеу құралын алып, және де мына жерде кілт. Ол не basic пиктограмма қатарында мына жерде орналасқан. Кілтті алып шығамыз. Екі кілт. Екінші және үшінші тармақ үшін. Осы кілттің үстіне апарып екі рет басатын болсақ, мына жерде өзі қажетті терезе шығады. Оның біреуіне ағылшын жартын А, екіншісіне Б деп кілттің атауын береміз. Яғни бізге қолдануға ыңғайлы болу үшін бұл кілттің үш нүктесі бар, оны осыны жалғаймыз. Яғни жоғарғы жағын электр қозғаушы күшіне кейінгі жағынан, төменгі жағын электр қозғаушы күшіне дейін жалғаймыз. Не осылай? Сосын мынау пернетақтаның бетінен А клавишін бассақ, А кілті жұмыс істейді. Бір рет бассақ жоғары жағына, екінші рет бассақ төменгі жағына қозғалады. Ал Б клавиші мынау Б кілтіне жұмыс істейді. Яғни сіздер осы жұмыста үш түрлі жағдайда өлшеу жүргізулеріңіз керек. Яғни біріншісі ол екі электр қозғаушы күші де жалған тұрған кезде судағы екінші бірінші электр қозғаушы күші бар, ол екіншісі жоқ дейміз. Ол дегеніміз міне виртуалды түрде былай болады. Мына жерде қазір бірінші электр қозғаушы күші бар, ал мына схемада жоқ деген. Ал екінші түрінде А кілтін жоғарғы жағына жалғаймыз да Б кілтін төменгі жағына. Яғни бұл екінші түрі. Ал үшінші түрінде екі кілтті де электр қозғауыш күшіне қосып жалғаймыз. Солай өлшеу жүргіземіз, өлшеу нәтижелерін салыстырамыз және қорытынды жасаймыз.
сонда бақылау сұрақтарына жауап жазамыз. Қатағы да қажетті теориялық мәліметтер керек болса, ол берілген әдебиеттер тізімінен оқып аламыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.